Қарап отыратын болсақ, көре алмау жалпы хасад. Көбінше таныстардың, ағайын туысқандардың араласып жүрген әріптестердің арасында болады. Немесе бір салада істейтін адамдардың арасында болады. Және жақын араласқан бір елде, бір қалада болған адамдардың арасында болады. Не үшін? Себебі адамдар бұл дүниелік жақсылықтарға, дүниелік ләззаттарға тырысады. Әрекет жасайды, жақсы көреді. Мысалы, дүние дейік. Дүние шектеулі. Мұнай шектеулі, алтын шектеулі. Дүние бір адамнан, яғни дүние біреуде болу үшін, ол екінші біреудің қолынан шығуы керек. Екінші біреудің қолынан шығуы керек. Қолынан шыққан кезде сіздің қолыңызға келеді. Яғни бұл материалдық нәрсе. Материалдық нәрселер шектеулі. Мысал, көре алмаушылық, қазір біз айтып кеткенде, көбінше бір ердің әйелдерінің арасында болады. Бір әкенің балдарының арасында болады. Бір базардағы сатушылардың арасында болады. Және сатушы болған кезде де соның затын сатып жатқан сатушылармен болады. Мысалы, базарда бір адам киім сатады. Жанында көршісі бар, тағы ол да киім сатады. Киім сататын мен киім сататының арасында көре алмаушылық көбірек болады. Киім сатып отырған адам, әлгі салат сатып жатқан адамды көре алмай арасында жек көру болмайды. Неге? Себебі оның клиенті басқа, яғни салат іздеп келген адамның ол ниеті басқа, ал киім сатып алуға келген адам мынадан киім алған кезде сіздің затыңыз өтпейді. Сіздің затыңыз өтпейді. Сізден алған кезде бұның заты өтпейді. Мысалы, бір қатарда зат сатып тұрған адамдардың арасында бірдей зат болатын болса, арасында көре алмаушылық көп болады. Басқа жақта тұрған адамның арасында, онымен арасында ондай болмайды. Немесе басқа базарда тұрған адаммен. Неге себебі? Ол бұнымен таласқа түсіп жатқан жоқ дүниеде. Дүниеде бұнымен таласқа түсіп жатқан жоқ. Яғни киім сатушы мен киім сатушының арасында, салат сатушы мен салат сатушының арасында, темірші мен теміршінің арасында тағы да басқа да бір дүниенің ұстасы болатын болса, сонымен тура сол мамандықтағы ұстаның арасында осылайша көре алмаушылық көп болады. Неге себебі? Олардың таласқан, әлі клиент дейміз ғой, клиенттері сол бір адамдар, бір адам. Ал әлі басқа зат сатып алуға келген адам, ол бұнымен арасында, тура сол затты сатып жатқан адаммен арасында, яғни ол екеуіне де бұдан ешқандай пайда жоқ. Сол үшін де адамдар бір нәрсеге таласқандықтан да, және ол дүние ісі болғандықтан да, шектеулі дүние болғандықтан араларында көбінше көре алмаушылық пайда болады. Бұны шынымен де біз көреміз. Яғни базарда тұрады, мысалы кейбіреу айтады, ана жерде анау мынаншадан сатады, немесе оның товары турецкий деп жазып қойған, бірақ ол турецкий емес, оны білемін, ол мына жақтан алып келеді, басқа қылады, мен үйтіп беремін, басқа тұрып алып, басқа жанындағы адамды жамандап тұрады. Неге? Себебі менен алса екен деді. Бұдан алмай кетсе анадан барып алады. Сөйтіп араларында көре алмаушылық пайда болады. Ол ұзақтағыға тура сондай сезімде болмайды. Себебі ұзақтағының өзінің клиенттері бар, басқа қаладағының өзінің клиенттері бар. Яғни адамдар дүниеге таласқан кезде, дүниеге әрекет жасаған кезде, және сол дүниеге тағы бір адам келіп бұнымен таласып жатқан кезде араларында көре алмаушылық, хасад пайда болады.